Қызылорда облысы Жаңақорған ауданының орталығы толықтай су астында қалды. Көктем келер кезінде Сырдарияның арнасын аңдайтын жұртшылықтың биыл қар мен жаңбыр құтын қашырып тұр. Оның үстіне Қаратаудағы мұздықтар еріген су кенттің көшелеріне ағуда. Аудан ортағында әйел балашаға үй ішіне тығылса, күрек сайманын қолға алған ер азамат түгелмен көшеде жүр. Қапқа құм толтырып, әр адам өз баспанасын бекітіп әлек. Алақандай Жаңақорған бір көшені дұрыстап ұстай алмайды. Жерден бәрі көл, дария. Әйтеу тамның ішінде әйтеу аман есен жанымызды Алла сақтасын деп отырмыз. Далаға шығудан қалған жаңақорғандықтардың терезеге телмірден басқа шаралары жоқ. Тұрғындар мал мен жанның амандығына алаңдайды. Жылда мына бірінші жыл емес мына тұрғын мына осы үлгере алмай тұрғанның барлығы ана таудан келген судың бәріне үлгере алмай тұрғын. Аудан басшылығының айтуынша ретке келтіру жұмыстарына 17 техника жұмылдырылған. Дегенмен топан суға бөгет болу мүмкін болмай тұр. Төтенше жағдайға 13 миллион ақша бар. Соны не кешеден алдыңнан бері жұмсалып жатыр. ЧСТ 13 миллион ақша тұр. 7 миллион неотложкіде тұр жаңағы алдын алу шараларында. Соның барлығымен жұмыс жасалынып жатыр. Төтенше жағдай департаменті қызметкерлері тілсіз жау зардабын жою және болдырмау бағытында күшейтілген режимде жұмыс жасауда. Бірақ халық үрейі сейілер емес. Қамбар Бекенов, Руслан Айтманбетов, Қызылорда облысы.